Жана Жарылқасын қызы. Менің каналым таргет туралы болады, қазақша таргет. Енді кеттік. Сіздер таргет көп, маған таргетологтар келеді: қандай себеппен мен таргет жіберем, клик жоқ, мен таргет жіберем, жүрмей жатыр, иә? Оның көп жіберетін қателігі ол бір жерде. Қандай жерде деп ойлайсыздар? Мысалы, қараңыздар, сіз таргет жібересіз бір баннермен. Ең грубый қате бұл осы: бірақ баннермен жібересіз. Сіз білмейсіз, сіз 5 жылдық тәжірибесі бар, 4 жылдық тәжірибесі, 6 жыл тәжірибесі бар таргетологтардың өзі білмейді, қай баннер өтеді. Сондықтан бұл біздегі өте грубый қате, ол бір баннер жіберу. Екінші қате ол бізде бұл бізде аудитория, бірақ аудиторияға жібереді. Ол бізде екінші грубый қате таргет үшін, көрдіңіз ба?